Израиль өзінің 70 жылдығын атап өтіп жатқанда палестиналықтар бұл датаны апат күні деп атап жаппай шеруге шықты. Соңғы мәліметке қарағанда бүгінгі акцияда қақтығысқа ұласты. Ал өткен тәулікте Израиль жауынгерлері дәл осындай шеру кезінде 60-қа жуық палестиналықты мерт қылып 2700-дей адамды жаралады. Тақырыпты Арай Төлегенқызы жалғастырады. Бүгін Палестина автономиясының барлық аумағында шеру өтіп жатыр. Демонстранттардың басты талабы еврей мемлекетінің қол астына өтіп кеткен ата-бабаларының жерін қайтару. 1948 жылы Израиль құрылғанда жүздеген мың араб туған жерінен, дүние мүлкінен айырылып, көршілдерге босып кетті. Сондықтан палестиналықтар бұл күнді нақпа, яғни апат күні деп атайды. Жалпы Наурыздың соңынан бері осындай шерулер кезінде Израиль жауынгерлері 100-ден астам палестиналықты мерт қылған. Наурыздың 30-нан бері шекарада 112 палестиналық қаза тапты. Олардың 14-і балалар. Бүгін жағдай тіпті ұшыға түсеме деп алаңдап отырмыз. Тараптарды сабырға шақырамыз. Дүйсенбіде палестиналықтар Газа секторында ақш елшілігінің Иерусалимге көшуіне қарсы шерулетті. Израиль әскерилері демонстранттарға оқ жаудырған. Одан қаза тапқан марқұмдарды бүгін палестиналықтар жерлеп жатыр. Ақш олардың қазасына Хамас қозғалысы кінәлі деп есептейді. Газада зорлық-зомбылықтың жалғасып жатқанынан хабардармыз. Бұл трагедия үшін Хамас жауапты. Ол әдейі арандатушылыққа барып отыр. Мемлекет хатшысы айтқандай, Израильдің өзін өзі қорғауға құқығы бар. Саяси сарапшылардың пікірінше, ақ елшілігінің Иерусалимге көшірілуі 1967 жылдан бері сақталып келе жатқан статус-квоны бұзып отыр. Вашингтоннан кейін басқа мемлекеттерде дипломатиялық миссияларын көне қалаға көшіретін мәлімдеп отыр. Ал Палестина автономиясын қолдайтын елдер Иерусалимді еврей мемлекетінің астанасы ретінде мойындау арқылы Құрама Штаттар таяу шығыстағы бітімгерші мәртебесін жоғалтты деген пікірде. Арай Төлегенқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.